Идет караван с Пакистана в Иран. И везут байбаши. Байбаши, да? И 40 тонн анаши. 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 Курбов же реки сынусы. Анаши. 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 Опа! Басыки! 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 Космосный туман на воту! Эй, тут тумара! Космосный туман на воту! Бреди, иди жвир, здесь морзиги! Ай, давай, здесь битвы! Не, нам кузондрс! Не дымзе! Ай, давай! Түкіргенім бар MC-лердің шақтайына, билеушімін көңіл аудармайтын малайларына. Алайда қазақ рэпінің халі мүшкір, ротацияға ақша жинау керек тағы екі жыл. Телеарналарда жоқ формат, редакторлар эфир дайында теңге санат. Ақшаң болмаса әнші болуға асықпа, кедей жұлдыздар ұнамайды аруларға. Байсалды тірлік емес бизнесім, ұрлағаным үшін Тимотидің өзі кешірсін. Әрбір екінші ақыл айтады өзінше, сен кімсің өзі жарайды кезескенше. Fuck you. Yeah. Рэп, қазақтарға десің жат. Yeah. Yeah. Онда сен аузыңды жап. Біздің елге дарындылардың қажеті жоқ. Біздің елде дарындылар өледі ғой кедей боп. Жұлдыз болар едім егерде мен қыз болсам. Емшектері үлкен және де сұлу болсам. Бірақ та жоқ қой менде емшектер. Емшегі жоқ аруды итермейді продюсер. Ару емеспін, жігітпін ғой дарынды. Салқын сыраны ішіп өсіретін қарынды. Жұлдыздыққа жәлет болып жеткенше, өлгенім артық жарайды кездескенше. Яу, бұл жерде максимум ғой сол баяғы. Қазақстанда шоу-бизнес мүлдем жоқ деп қояды. Телеарнаға бір клип беру үшін отыз концерт. Бізде жұлдыз болу үшін әкең бай болу керек. Я, айтпақшы, мен байдың баласымын. Неге онда 21 жыл болды мен жаяу жүрмін. Мүмкін менің әкем менен тапқан ақшасын аяйт. Көп деген топастар мені миллионер деп ойлайт. Солай болса шынымен күнде бір клип TV-де. 34-те емес онда отыр әрет көлікте. Форумдарда өсектеп ақылдысың ма көзінше. Сен кімсіңе жарайды кездескенше. Шоу-бизда болғым келеді тек бір мәселе үшін. Біздің дарынсыздарға көрсетуге рыптың күшін. Атарымды барынша көтеріп алып аспанға. Сосын білекті сыбан кірісу жедім оларды асқанға. Хит TV-ді қос қазір күте тұр. Кешке дейін көрсең бұны бұл жерде тек малдар жүр. Анда-санда біздің жігіттерді көрсетіп қояды. Жаман ойламасын дегені ғой бұл байқұстардың. Біз сияқты мыңдаған адамдар бар қорбып жүрген. Эстрадамыздың сапасыз екенін байқап жүрген. Бірақ ақша жоқ бізде шоу-бизнестің билетіне. Жоқ болып кеттіңдер ау мен ол дүниеде кезде. Жар-жар әс, майктың алдында сұңқар бәрің эпизет. Сен бастағыңның қотағын алғанды аузыңа. Бізде мейхана басқа бағдарлама. Саған темекі шеккен өте зиян. Қатын сияқты Алио Хапиан. Осы сөздерден кейін жақсы ғой сенің өлгенің. Әнім шешті ұбытыда шешіңнің көйлегін. Бұл жерде сұңқар Сарматашвили. Сенің сүйіктің аузыңа енегімді үйкейді. Мен шансон, мен хип-хопты қолдаймын. Жарайды кездескенше енеңді орайын. Қазақша мейхана бүгін бізде үлкен той. Қазақстанда шоу-бизнес дегендердің бәрі қой. Дендің болмаса досым бейнеклипті көрсетпей. Бейнеклип бұлай тұрсын мысық көтін көрсетпей. Бұл жерде космос Гагариннің әнісі. Гагариннің өлімі болған менің қылмысым. Мені кейде бойласаң қалсын жағын қарысып. Сенің қызың жүр емес пе қотағыммен сорысып. Мен сені төппейм жай сипалайм. Өйткені төрт аяқты малды тебуге болмайды. Мейрамбек жырлағандай мен де қоштасқым келмейді. Қымыз көрсе марақ ішкім де келмейді. Вот это самые брутальные мужики Казахстана. Нет, я правда грешным делом думал, что нет ничего забавнее, чем негры проруби. Но теперь понял, есть казахи в рэпе. Больно уж лица у них положительные. Ну, казахи, пойдем. Надо хуйжемдышь. Маган хуйжемдышь. Все изварит меня. Айналайын, айналайын бауырларым ай, қазір заман өзгеріп кетті ғой, заман өзгеріп кетті ғой. Заман өзгерді ғой. Заман жаман өзгерді ғой. Айтпа. Жастар бұзылып кетті. Бұзылып кетті. Көшеде ауада ішеді, соларды көрсем
жүрегіне орады бұл. Дұрыс, қазақтар ғой, қазақтар. Да, сол. Бауырларымыз. Сол, біздің қазақтар ішпесін деп, сол үшін алып қояқ бәріміз. Денсаулық бақ. Денсаулық бақ. Денсаулық бақ.